Алматыда шығыш жекпе-жек түрлерінің бірі Кёкушинкай Кан каратэден жастар мен жасөспірімдер, сонымен қатар ересектер арасында әлем чемпионаты басталды. 4 жылда бір келетін байрақты бәсекеге жаһанның 35 елінен келген 600-ден астам татами шебері қатысып жатыр. Алдағы күндер еліміздің намысын қорғап жатқан 80 спортшы барлық салмақ дәрежесі бойынша сынға түсіп, жүлделі орындарға таласады. Біріншілік Кёкушинкай Кан каратэнің ката және кумите түрі бойынша өтеді. Соңғы әлем чемпионаты Алматы Астана қаласында өтті 2019 жылы. Онда бізде әлем чемпионы болған екі азаматымыз бар. Бүгінгі күні енді Құдай қаласа әлем чемпионы болады деген ойдамыз. Спортшыларымыз бүгінгі күнге шейін осы Алматы қаласында үлкен дайындық өтті 40 күнде. Енді артымыздағы татами көрсетеді кімнің мықты екенін. Алматыдағы әлем чемпионатының қорытындысы бойынша енді 2027 жылғы әлем біріншілігінің өтетін орны мен уақыты белгілі болады. Руслан Бақшан, Шыңғыс Тұяқ, Спорт Ревью. Бокстан жасөспірімдер арасында Кеңес одағының батыры Максим Якуповты еске алуға арналған дәстүрлі республикалық турнир аяқталды. Талай таланттың томағасын сыпырған турнирге биыл барлық облыстардан 100-ге тарта боксшы келді. Динамо спорт қоғамының ұйымдастыруымен өтетін турнирдің алғашқы жеңімпаздарының бірі Қазақтың тұңғыш олимпиада чемпионы Бекзат Саттарханов. Алғаш рет сонау 1995 жылы өткен турнирдің үздік боксшысы атанған ол 5 жылдан кейін Сиднейде олимп шыңын бағындырды. Сондықтан осындай жарыстар арқылы болашақта ел намысын әлемдік ареналарда лайықты қорғайтын балғын боксшыларды тәрбиелеу басты мақсат, дейді мамандар. Бұл турнирде Бекзаттан өзге қазір кәсіпқой бокстағы Батыр Жүкенбаев, Абылай Құсайын сынды спортшылар да бала кезінде осы турнирге қатысқан. Бала чемпион болып тумайды ғой. Осындай жарыстарда шыңдалады. Сондықтан мұндай турнирлер Алматыда ғана емес, барша Қазақстандағы балғын боксшылар үшін өте маңызды. Бәлкім тағы 5-6 жыл ішінде осы балалардың арасынан ел намысын әлемдік ареналарда қорғайтын нағыз мықтылар шығатындығына сенімдімін. Жарыс барысында жаста болса, бокс өнерін жақсы меңгеріп, мамандар тарапынан жоғары бағалған спортшылар да болды. Солардың бірі Абылай Досымбеков. 34 келі салмақта бақ сынаған ол қарсыластарының бәрін айқын басымдықпен жеңіп, дәстүрлі турнирде топ жарды. Бұл жарыста 4 бой өткіздім. Финалда жақсы бала болды. Жақсы бой болды, маған өте ұнады. Болашақта Санжар Дашкенбай сияқты чемпион болғым келеді. Ағайға рахмет көп-көп. 10 жасқа дейінгі боксшылар арасында Сабыржан Медетбеков, Бағлан Бақберген, Марғұлан Бағдалы, Даниял Аймырза сынды спортшылар топ жарды. 12 жасқа дейінгі боксшылар арасында Маңғыстаудан келген Шапағат Бетеген өзгелерден шоқтығы биік екендігін дәлелдеп жеңімпаз атанды. Финалда Ислам Қожаманов пен қолғап түйістірген ол қарсыласын екі рет есеңгіретіп, жеңісті мерзімінен бұрын өз пайдасына жазды. Сондай ақ Аслан Қайранбай, Мержан Қалдыбай, Әмір Тайыржанов, Әлібек Мұрат сынды саңлықтар да аталмыш турнирде чемпион атанды. Алматыдан Әзиз Састаев, Шыңғыс Тұяқов, Спорт Ревью. Алматыда топтық эстетикалық гимнастикадан әлем чемпионатының жалауы желбіреді. 4 күнге созылатын біріншілік аясында жасөспірімдер арасындағы әлем чемпионаты және 4 құрлық чемпионаты мен Алматы Кап халықаралық турнирі де өтеді. Чемпионатты топтық эстетикалық гимнастиканың халықаралық федерациясы мен Қазақстанның мәдениет және спорт министрлігі бірлесе ұйымдастырып отыр. Жарысқа әлемнің 15 мемлекетінен 1500-ге жуық спортшы келді. Олардың арасында әлемдік аренадағы үздік құрамалар Болгария, Ресей, АқШ спортшылары да бар. Біздің елімізде эстетикалық гимнастика 2018 жылдан бастап қолға алынды. Аз ғана мерзім ішінде қызығушылар саны күн санап артып келеді. Бүгінгі қатысып отырған барлық топтар ел кубогы мен Қазақстан біріншілігінде іріктеуден өткендер. Өзге мемлекеттерге келер болсам, өткен жылғы әлем чемпиондары Болгария, әлемдік аренадағы үздіктердің бірі Ресей, Азияның көшбасшысы Жапонияда осында. Тек осы спорттың негізін қалаушы Финляндия ғана келе алмады. Біздің спортшыларда қара жаяу емес, өткен жылы әлем біріншілігінде үшінші орын алып, Азияда алдарына жан салмады. Сондықтан чемпионат тартысқа толы болады деген ойдамын. Жарыс аясында ұзақ және қысқа бағдарламаларда, әртүрлі жас санаттарында және аралас командалар арасында 50 медаль жиынтығы сарапқа салынады. Қазылар топтың өнерін жаттығулардың қиындығы мен мінсіздігі, қойылымның мазмұны мен орындаушылардың әртістік қабілеті бойынша бағалайды. Қазақстан топтық эстетикалық гимнастика федерациясы 2018 жылы құрылып, қазіргі таңда 1500-ден астам спортшы тұрақты түрде айналысады. Қазақстанда эстетикалық гимнастика қарқынды дамып келе жатқандығын баса айтқым келеді. Оның үстіне дәл осындай жарыстар Қазақстанда аталмыш спорттың тың серпінмен дамуына,
жол ашады деп ойлаймын. Әлем біріншілігін өткізуге мұрындық болған Қазақстан туризм және спорт министрлігінің өкілдеріне алғыс айтқым келеді. Өйткені ұйымдастырушылар бұл чемпионатқа тыңғылықты дайындық жасағандығы анық көрініп тұр. Топтық эстетикалық гимнастиканы синхронды жүзудің құрлықтағы нұсқасы десе де болады. Өз еліміздегі чемпионаттар жерлестеріміз үлесімді қимыл әртістік қабілеттерін паш етіп, тұғыр биігінен көрінеді деген ойдамыз. Алматыдан Әзиз Тастаев, Шыңғыс Тұяқов, Спорт Ревью. Соңғы жылдары көркем гимнастика елімізде бұқаралық сипатқа ие болған спорт түрлерінің біріне айналды. Баланы спортқа ғана емес, әсемдік пен мәдениетке қоса баулайтын көркем гимнастикадан елімізде жарыстар көптеп өткізіліп келеді. Әрдайым шынайы бәсекелестік тудыратын сайыстар ел қоржынына беделді халықаралық бәсекелердің медалі түсуіне де ықпал етеді. Елімізде көркем гимнастикадан тұрақты түрде жалауын желбіретіп жүрген жарыстардың бірі Синдерелла Кап турнирі. 2012 жылы Лондон Олимпиадасының қатысушысы, Азия ойындарының жеңімпазы Анна Алябеваның ұйымдастыруымен өтетін жарыста биыл 500-ге жуық спортшы бақ сынады. Турнирдің ашылу салтанатына еліміздің көк туын көкке көтеріп, әнұранын шырқатқан Илья Ильин, Данияр Елеусінов, Абзал Ажғалиев сынды танымал спортшылар қатысып, көркем гимнастшылардың әрдайым жеңіс тұғырының ең биік сатысының көрінулеріне тілектестік білдірді. Біз көркем гимнастикамен айналыса бастағанда турнирлер саны мұндай көп болған жоқ. Коммерциялық жарыстарда өткізілмейтін. Соңғы 10 жылда біз бұл бағытта өте жақсы дамыдық. Бүгінде ата-аналар өздеріне ұнайтын көркем гимнастика мектебін таңдай алады. Қазір спортшыларымыз айна кем дегенде 2 немесе 3 рет ашық чемпионаттарда бақ сынайды. Бұл еліміздегі көркем гимнастиканың дамып жатқанын көрсетеді. Және ол спортшыларымыздың алдағы нәтижелеріне әсер етеді. 2023 жылы 4-ші мәрте өткізілген жарыста Қазақстанның түкпір-түкпірінен келген көркем гимнастшылар А, Б және С топтарына бөлініп жекелей және топтық сайыста жүлдеге таласты. Турнирдің бас төрешісі сайыста бақ сынап жатқан гимнастшылардың деңгейі туралы айтып берді. Бұл жарыс жас гимнастшылар үшін тәжірибе жинауға, әр турнир сайын мықты бола түсуіне берілетін мүмкіндіктердің бірі. Турнирдің А тобындағы спортшылардың деңгейі жоғары. Олар алдағы уақытта ел біріншілігінде, әрі халықаралық турнирлерде бақсын айт деп сенеміз. Ал жарысты ұйымдастырушылар қазіргі таңда ашық чемпионат ретінде өткізіліп жатқан бәсекені алдағы уақытта халықаралық деңгейге шығару үшін тырысатындарын айтты. Әсем Таңатар, Нұрбек Қоспанов, Спорт Ревью. Еселі еңбек ескеріліп, ер есімі ұлықталды. Елордадағы Еуразия ұлттық университетінде белгілі спорт журналисі, жазушы Сейдахмет Бердіғұловтың 90 жылдығына арналған бірнеше кешенді іс-шара ұйымдастырылды. Алдымен журналистика және саясаттану факультетінің қабырғасынан болашақ тілшілердің қанатын қомдайтын арнайы спорт журналистеріне арналған аудиторияның ашылу салтанаты өтті. Енді келешекте өмірін осы саламен байланыстырамын дейтін жастар осы жерден шеберлігін шыңдай алады. Шараға ұйытқы болған Алтын Қыран қоры. Еуразия ұлттық университеті журналистика факультеті біздің Алтын Қыран қоғамдық қорына осындай бастамамен шыққан кезде бірден қолдадық. Себебі біздің қор осындай елді ұлтты дамытатын рухани жобаларды әрқашанда қолдайды. Оған демеушілік жасауға дайын. Бұл аудитория менің ойымша болашақ Сейдахмет Бердіқұловтарды мықты спорт комментаторларын, спорт сарапшыларын, спорт тақырыбында қалам тербейтін публицистерді, кәсіби журналистерді дайындайтын рухани орталыққа айналады деген ойдамыз. Заманауи сынып соңғы үлгідегі техникалармен жабдықталған. Тәлімгерлер бұл жерде теориялық білім алып қана қоймай, практикалық жұмыстарды қатар атқара алады. Тікелей эфирден көрсетілген трансляцияларды жүргізіп, арнайы студиялық бағдарлама ұйымдастыруға жағдай жасалған. Бағдарламаның алғашқы қонағы болып, Несіп Жүнісбайұлы жастарға батасын берді. Бұл білім алушыларға тамаша мүмкіндік болып отыр. Біз үшін айтулы мереке, өйткені қазақ спорт журналистикасының негізін қалаған Сейдахмет Бердіқұловтың кабинеті ашылуда. Бұл енді мен ойлаймын, жастарға үлгі, спорт журналистикасына түскісі келетін және оқып жатқан жастарға үлкен мотивация деп санаймын. Осындай керемет тұлғаларымызға, тұлғаларымызды еске алып, осындай жақсы істер жасап жатқан олар әрине маңызды шара деп өзім есептеймін. Салтанатты ашылу рәсімі халықаралық ғылыми тәжірибелік конференцияға жалғасты. Дөңгелек үстелге беделді ғалымдар, спорт журналистикасының мамандары, спорттық бақ журналистері, Сейдахмет Бердіқұловтың шәкірттері қатысты. Шара онлайн форматта қатар өтіп, оған алыс жақын шетелдерден қонақтар қатысты. Сонымен бірге біздің университеттегі басты бағыттарымыздың бірі салалық журналистиканы дамыту. Яғни біраз жыл болды, біз спорт журналистерін әзірлей бастадық.
спорт журналист. Сонымен бірге әскери журналистерді әзірлей бастадық. Сонымен сыртқы мәселелер бойынша араласатын, сыртқы істер мәселесіне бейімделген кәсіби журналистер әзірлей бастадық. Сонан кейін медианы жақсы, медиа өнер деген бағытта да жаңа бағдарлама енгізіп дайындап жатырмыз. Конференция соңында шараға қатысушылар отандық спорт журналистикасының дамуына қатысты ұсыныстарын білдірді. Сонымен қатар, алдағы уақытта жастарға жасалатын мүмкіндіктер жайы кеңінен талқыланды. Фархат Ханалы, Біржан Құлжабай, Спорт Ревью. Құрлықты хоккей лигасында өнер көрсететін Барыс маусымның жартысын артта қалдырды. Жерлестеріміз сырттайдындағы кезекті матчтар сериясын Торпедоға қарсы өткізіп 2-4 есебімен жеңілді. Бұған дейінгі екі матчта қарсылас қақпасының кілтін таба алмаған Барыстың ойындағы екі голын Аркадий Шестаков пен Рудольф Червени соқты. Қатарынан үш матчта жеңіліс тауып елге оралған Барыс өз айдында Нефтехимикті қабылдады. Ойынның алғашқы кезеңінде нижнекамскілік хоккейшілер сан басымдығын жүзеге асырып, Андрей Белозеров есеп ашқан. Алғашқы 20 минуттықты бел ортасынан асқаннан кейін Барыс шабуылшысы Руслан Оспанов таразы басын теңестірді. Ал екінші кезеңде Аркадий Шестаков пен Нельсон Нажие кем құрамдағы ойын кезінде қарымта шабуыл ұйымдастырып, астаналық клуб қорғаушысы командасын есепте алға шығарды. Ойынның екінші бөлігі аяқталар тұста Андрей Белозеров дубль жасап, таблодағы көрсетті. Ойын сәтін жақсы түсіндік. Шайба маған келді. Одан кейін айдында тек Шестаков екеуміз ғана екенімізді, екіге бір шабуылға шыққанымызды аңғардым. Осы сәтті пайдаланып, соққы жасау керек деп шештім. Және ол нәтижелі шықты. Үшінші кезең тең дәрежеде өтіп, ойынның аяқталуына 4,5 минут қалғанда Кирилл Савицкий команданы алға шығарғанмен Александр Дергачев таразы басын теңестіріп, осылайша ойын овертаймға ұласып, қосымша 5 минутта Энтони Камарадан пас алған Понтус Оберг жойқын соққысымен қарсылас қақпасын дәл көздеп, астаналық клубқа жеңіс сыйлады. Барыстың швециялық шабуылшысы биылғы маусымда Нефтехимик қақпасына өзінің 6-шы шайбасын соқты. Бұған дейін форвард бір рет дубль жасаса, тағы бір мәрте хет-трик авторы атанған еді. Елордалық клуб биылғы маусымнан бастап жеңіске жеткен матчтарда команданың үздік ойыншысын анықтап, оған тақия табыстайтын үрдісті дәстүрге айналдырды. Нефтехимикке қарсы ойында құрлықты хоккей лигасындағы алғашқы шайбасын соққан Руслан Оспанов команданың матчтағы үздік ойыншысы атанды. Очень приятно забивать голы. Әрине, гол соғу әрдайым керемет әсер сыйлайды. Арқамнан ауыр жүк түскендей болды. Әріптестерім Михаил Рахманов пен Дмитрий Горковқа рахмет. Тең ойын болды. Көп соққыға тосқауыл болдық. Мінез көрсеттік. Ал тақияны Батырлан Мұратов лигадағы алғашқы голымды соққаным үшін берді. Барыс пен Нефтехимик осы маусымда бұған дейін екі рет кездескен. Командалардың алғашқы өзара матчында астаналық клуб қарсыласын 8-0 есебімен ойсырата жеңсе, Нижнекамскіде өткен ойында жеңімпаз овертаймда анықталып, Барыс жеңісті өз еншісіне жазған 6-5. Енді елордалық клуб 27 қараша күні өз айдында Витязь клубын қабылдайды. Әсем Таңатар, Нұрбек Қоспанов, Спорт Ревью. Әсем Орынбай Дохадағы әлем кубогының финалында жеңімпаз атанды. Ұлттық құрама спортшысы Стен Татудың скит бағдарламасында ақтық сынға шығып, 51 ұпай жинады. Италиялық Киаради 50 нысанаға дәл көздеп күміс жүлдеге ие болса, қола медаль ақыр спортшының еншісінде. Бұл сында үш дүркін олимпиада чемпионы Кимберли Роуд жүлдеге бір табан жетпей тоқтады. Халықаралық нысана көздеу федерациясы осындай финалды араға 4 жыл салып ұйымдастырып отыр. Бәсекеге 42 елден 179 үздік мерген келген. Мексиканың Гвадалахара қаласында ауыр атлетикадан жасөспірімдер арасында әлем біріншілігі өтті. 87 келіден жоғары салмақ дәрежесінде жарысқа шыққан қазақстандық Айсамал Сансызбаева қос сайыс қорытындысы бойынша 250 келені бағындырды. Серпек көтеруден 143 келені, ал жұлқа көтеруден 107 келені еңсерді. Мексикада өткен жасөспірімдер арасындағы әлем чемпионатында Қазақстан намысын 5 спортшы қорғады. Осыған дейін едіге емберді алтыннан алқа тағып, ел абыройын биікке көтерді. Қазақстан жасөспірімдер құрамасы Мексикадағы әлем чемпионатын 1 алтын, 1 күміс медальмен аяқтап отыр. Футболдан УЕФА ұлттар лигасының жеребе тарту рәсімі өтті. Швейцарияның Ньон қаласындағы шарада жартылай финалға шыққан командалардың кездесу алаңдары таңдалды. Осыған сәйкес Қазақстан мен Грекия арасындағы матч сырт алаңда болады. Егер жерлестеріміз жеңіске жетіп жатса, тағы да қарсыластар алаңында бақ сынайды. Яғни Грузия және Люксембург кездесуінің жеңімпазымен жолығады. Аталған ойындар алдағы жылдың наурыздың 21 мен 26-сы күндері болады. Нәтижесінде 24-ші Еуропа чемпионатының жолдамасы сарапқа салынады.
Национальная сборная Казахстана по футболу благополучно вернулась на родину. Команда приземлилась в столичном аэропорту, где ее лично встретил министр туризма и спорта Ермек Маржикпаев. Далее футболисты прошли через живой коридор из фанатов и отведали национальные блюда. На встречу со спортсменами приехало более 300 человек. Главный тренер сборной Магомед Адиев поблагодарил своих игроков и болельщиков за поддержку. Казахстан уступил Словении с минимальной разницей в матче отборочного турнира на чемпионат Европы 2024. У нас 5 игроков основного состава получили травмы. Это очень влияет на изменение структуры игры, как для тренеров, освежить игру, что с более свежими силами ребята вышли. Если бы у нас это было, я уверен, мы второй тайм, наверное, бы держали. Словаков забили бы свой гол, а пропустили, наверное, из-за усталости, из-за нехватки замен. Страж ворот Игорь Шацкий обратился ко всем болельщикам после слов поддержки в адрес национальной команды. Болельщикам я хочу сказать, КОП «Рахмет», большое спасибо, только слова благодарности. На протяжении всего этого цикла они нас поддерживали. И это, которые победы у нас случались, это благодаря тоже им. У сборной Казахстана есть еще одна возможность попасть на чемпионат Европы 2024 года. Для этого подопечному Магомеда Адиева нужно выиграть матчи в рамках плей-офф Лиги наций. Эмоции такие, знаете, с одной стороны непередаваемые, то, что мы, можно сказать, сотворили историю, а с другой все равно как-то обидно то, что проиграли, не добились чего, что хотели. Это наш шанс, можно сказать, боевой второй патрон, так что будем готовиться, надеюсь, пробьемся через Лигу наций на Евро. Нашим соперником в полуфинале будет Греция. Игра пройдет 21 марта. Финал Лиги наций состоится 26 марта. Эмирис Аскарова и Ержан Алиханов, Спорт-ревью. Казахстанские биатлонисты готовятся к первым международным стартам в сезоне. С 25 по 3 декабря в Швеции пройдет Кубок мира. На нем честь Казахстана будут защищать сильнейшие атлеты страны. В составе мужской сборной Асет Дюсенов, Владислав Киреев, Александр Мухин и Кирилл Бауэр. А среди женщин выступят Анастасия Кондратьева, Арина Крюкова, а также Полина Егорова. Заключительный этап подготовки у нас проходил в Кунтилахте, Финляндии. Там мы проделали большой объем скоростной и силовой работы. Сейчас мы находимся в Швеции, в Эстерсунде, готовимся к первому этапу Кубка мира. Атмосфера в команде хорошая, настроение отличное. Надеемся порадовать зрителей и болельщиков хорошими результатами. Соревнования в Эстерсунде включают 5 дисциплин. А вот на Кубке IBU в Финляндии биатлонисты выступят в индивидуальной гонке, спринте и смешанной эстафете. На этом старте за медали будут бороться 8 казахстанцев. Алишер Нурмагомбет, Спорт-ревью. Наш уверенный партнер, компания Winline, запустила бесплатную игру X5. Скачай приложение Winline, выбери исходы 5 матчей, и 5 миллионов тенге могут стать твоими. Бесплатно. Winline заплатит. Без вариантов.